Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен Адия. Бүгін сіздерге мен жапырақ ертегісін айтып беретін боламын. Осы ертегіні тыңдағаннан кейін керемет әсер аласыздар дегеніне үміттенемін. Ал ендеше бастайық. Көктем келді. Қыстың ызғары қайтты. Аққайыңның анасы жапырақтарын ашты. Аққайыңның анасының жапырақтары ашыла бастады. Тек бір жапырақ қана ашылуға сығар емес. Оны бауырлары қытықтап, ойнап жүрді. Бір күні ол ерінгеннен ашыла бастады. Ол табиғаттың сұлулығына қарап тамсанды. Қандай керемет табиғат еді деп қуанды. Бірақ күз келді. Бір күні суық түсті. Оның аққайыңның жапырақтарын ұшырып алып кете берді. Күзде жапырақтар қоңырға, сарыға, қызылға айналып боялып кетті. Бір күні оның кезегі келді. Ол аққайыңнан сұрады. Балапаным, бұл табиғаттың заңы деп қысқа жауап берді. Оның кезегі келген кезде оны ұшырып алып кетіп, бір қыздың алақанына түсірді. Ол қыз бірінші сыныпқа жаңадан аяқ басқан Кәусар еді. Апа, қараңызшы, қандай керемет жапырақ! деп қуанды. Сап-сары алтын сияқты, деді. Олардың апайлары күзгі дала деген тақырыпқа жапырақтарды жинап кептіріп әкелсін деген еді. Ол тапсырманы орындау үшін анасы екеуі шығып жапырақтарды тере бастады. Ол өте әдемі жасады. Кәусардың апайына ұнады. Және де оны көрмеге іліп қойды. Оның оқушылар да көрді. Жапырақ оқушыларды көрген кезде қатты қуанды. Осымен біздің ертегіміз аяқталды. Егер де бұл ертегі сіздерге ұнаса, менің арнама жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Подписка деген батырманы басыңыздар. Міндетті түрде. Всем пока-пока!